Рахмет жандос. Отан отбасынан басталады, елін сүйер сеніңіз, өз отбасын сүйе алған деген ақыл сөздерді естіп өстік. Бірақ осыдан тағылым алып шаңырақты шайқалтпай өмір сүре алып жүрміз бе? Бала тәрбиесін интернетке басбайлы өткізіп берген жоқпыз ба? Бүгінгі талқы осы. Ассаламу алейкум. Я қадірлі көрермен, біз эфирдеміз, жұмысымызды бастаймыз және өздеріңізге бүгінгі студияға келіп жеткен құрметті меймандармен таныстыру өтуге рұқсат етіңіздер. Парламент мәжілісінің депутаты Наталья Дементьева, Қазақстан халқы ассамблеясы республикалық аналар кеңесінің төрағасы Назипа Шанай, ақын қоғам қайраткері Серзат Дүйсенғазин және белгілі практик психолог Ержан Мырзабаев. Құрметті спикерлер, уақыт тауып келгендеріңізге рахмет. Енді құрметті көрермен, бүгінгі тақырыпқа қатысты ой пікірлеріңіз, қояр сауалдарыңыз болса, біздің тікелей эфирдің нөмірі және WhatsApp нөмірі төменде көрсетіліп тұр. Біз әдеттегідей хабар арнасының Instagram парақшасында бүгін сауалнама жүргіздік. Біздің 500 000-дай оқырманымыз бар және ортаға сауал тастап отыратын әдетіміз бар. Экранға берсеңіздер, біз тұрғындардан, яғни біздің оқырмандардан бала тәрбиесіне қаншалықты уақыт бөлесіз деген сауалды ортаға тастадық. 4-1 нұсқасы бар. Және тәрбиесімен баланың 100% айналсам дегенге 56%, уақыт тауып арасында сөйлесем дегенге 17%, шыны керек қол тимейді 12%, бүгінгі балалар өзіміз тәрбиелейді дегенге 15% адам дауыс берген екен. Енді мына екі бағанды қосатын болсақ, шамамен 27% адамның, оқырмандардың пікірін байқап отырсыздар, қол тимейді дейді. Бүгінгі балалар іштен оқып туған деген ата-аналар да жоқ емес. Енді балалар мен үш бағанын да қосу керек. Үш бағанды да қосуға болады. Уақыт тауып арасында сөйлесем деген қашан аптасына бір рет па, айына бір рет па? Бір өлшемі жоқ дейсіз ғой. Бір рет па? Енді балалармен біз бүгін айналыспасақ, ертеңгі күні мына бала қайдан шықты деген сауалды біз қаншалықты қоя аламыз? Ортақ сұрақ болсын, пікірлеріңізді білейік. Иә. Санза. Жалпы ұлдардан қалған жақсы сөз бар. Балаға ең жаңа бағалы және қажетті нәрсе уақыт пен махаббат екен. Олай болатын болса, бүгін уақыт бөлуге мұршамыз жетпей жатқан болса, онда ертең ол баладан өзімізге деген махаббатты күтуге ешқандай құқымыз жоқ деп ойлаймын. Менің енді бұған қосарым, тәрбие дегенде қандай тәрбие деген бірінші сұрақ туады да. Бізге жетпей жатқан қандай тәрбие? Тәрбие жүріп жатыр, интернет тәрбие жүргізіп жатыр. Басқа дүниеде жүріп жатыр, бірақ бізге жетпей жатқан нәрсе ұлттық тәрбие. Ұлттық біздің баяғыдан өзіміз келе жатқан салт дәстүріміз, мәдениетіміздің соның бәрі жаһандану деген нәрсе жұтып бара жатыр. Жаһандану деген бұрын айтатын ауызша, қазір соның нағыз өзі келді. Жаһандану деген әлемнің бәрін бір қауызға сыйдыру ғой. Интернет деген қазір соған жанды әкелді. Бәрі бүкіл әлем бір ғана қазір қолыңыздағы телефонның бір қауызының ішіне сыйып кетті қазір. Содан көріп отырасыз бүкіл дүниежүзін. Енді осындай уақытта барлық жақындасып кеткен уақытта біз не істеуіміз керек? Қалай күресуіміз керек деген үлкен мәселе тұр. Бұған тек біз емес, үлкен біздің ұлттық қайраткерлеріміз, біздің осы қоғамның жанашыйтын біздің қаламгерлеріміз, басқа үлкен азаматтар, біздің даналарымыздың барлығы қазір басқа тұрып жатыр. Қалай осыдан шығамыз деген. Себебі жалғыз біздің мемлекет емес ол, әлемде көп елдердің бәрін басын қатып жатқан дүние. Себебі бұл жаңағы былай айтқан кезде бірімен бірі тұтасып кетіп жатыр. Кейбір ұлттарды, аз ұлттарды, үлкен ұлттар жұтып қойып жатыр. Қалай жұтып қойып жатыр? Тілін, мәдениетін жұтып қояды. Сол кезде олар ішінде жаңағы жойылып кетіп жатқан ұлттар көп. Әлемде өз айтып жүрміз ғой, жаңағы 5-6 мың ұлт бар екен, соның ішінде 200 ұлттың ғана мемлекеті бар. Қалғандарының барлығы үлкен мемлекеттің ішінде ұлттар жойылып жатыр. Сонан кейін біз сияқты аз ұлтты мемлекеттер бар, аз халықты мемлекеттер. Оларға жаңағы іргедегі үлкен мемлекеттердің әсері бар. Деген сияқты осы сәтте ұлттық тәрбиенің рөлі ерекше зор деп тұрсыз. Өте зор. Себебі бірінші өзіңнің жаңағы мәдениетіңді, салтыңды, дәстүріңді сақтап отырсаң ғана ол мемлекет бола аласың болашақта. Егер ол кетіп қалатын болса, онда мемлекет болу деген мәселе ол екінші планға шығады. Шекарасын жауып алған бір аймақ болып қаламыз. Серзат, мына жерде тағы бір мәселе бар ғой. Кейде Наталья ханым, енді өзіңіз де қазір төменгі палатада жұмыс істеп жатырсыз, жұмыс қауырт екен білеміз, жаңа да келіп жатырсыз. Кейбір ата-аналар айтады, уақыт тапшы, жұмыс істеп жатырмыз, балаға енді киіндіріп жатырмыз, көйлегі көк, қарны тоқ, бірақ уақыт жетпей жатыр дейді. Сұрағыңыз өте өзекті. Жалпы бүгін біздің қарастырылатын мәселе өте өзекті болып табылады. Өз басым ата-ана ретінде жалпы білім беру саласында 20-дан астам
жыл қызмет етіп жүрген адам сияқты, мынаны байқадым. Кейбір ата-аналар, әсіресе жас ата-аналар, жалпы отбасындағы құндылықтарды немесе баламен қанша уақыт, балаға қанша уақыт бөлесіз десек, олар былай дейді. Мен өз балама енді материалдық құндылықтарды сатып алдым ғой. Телефон сатып алдым, я ұялы телефонды сатып алдым, керек болса көлікті сатып алдым, керек болатын болса керемет бір киімді сатып алдым. Бұдан басқа не керек? Соны өзін уақыт бөлу деп есептейді. Уақыт бөлудің өзі өте құнды дегенді түсінбейді кейбіреулер. Одан кейін ғана соның нәтижесі шығады. Яғни бала өзімен өзі өз бетімен жүреді деген сияқты. Мен осы жерден Ержан Мырзадан бір сұрағым келіп тұр. Өткенде практик көріп психологпен сөйлесіп отырсам, айтады, қазір ана мен қызы, әке мен ұлы бір-бірімен сөйлесе алмайтын деңгейге жеткенімізді жасыратынымыз жоқ. Осындай телеарнаны пайдаланып, ашық мінберді пайдаланып, осы нәрсені айтуымыз керек. Себебі неде? Себебі неде? Бұл екі түрлі себеп бар. Біріншісі ата-ананың жұмыс бастылығы. Екіншіден балалардың өзін қолындағы телефонмен, гаджетпен, интернетпен өз уақыттарын өзі толтыру. Қарайды, әкесі үйде жоқ, мамасы қолы бос емес, ата-ана жұмыста, бала не істейді? Зерікпеу үшін біз бұрын ата-анамыз жұмыста болған кезде азын ішін далада ойнайтын едік. Баланың да қазіргі ойыны гаджет. Бірақ даладағы ойынның бір ерекшелігі сен өзіңмен қатар балдармен ойнайсың. Ал интернетте отырған кезде бала ашық бір мұхитте, бір теңізде жалғыз жүріп бара жатыр. Ол жерде жақсы нәрсе алып жатыр ма, жаман нәрсе алып жатыр ма, әйтеуір бір уақытын өткізіп жатыр. Сондықтан бала белгілі бір дәрежеден кейін ата-анадан қолдау көрмесе, уақыт бөлгенін көрмесе, ата-ананың көңілін уақытын қажет етпей қояды. Бір кездері ол қажеттілік ретінде түсіп қалады дейсіз. Қажет түсіп қалады. Өйткені оның орнын ол толтырады. Маған әкемнің әңгімесін тыңдағаннан гөрі TikTok-тан екі прикол тыңдап, мәз болып қуанып отырған әлдеқайда қызық. Маған анамның сабақ оқымайсың ба, өйтпейсің ба, бүйтпейсің ба сөзін тыңдағаннан гөрі YouTube-тан күшті бір кино көрген әлдеқайда қызық. Яғни бала өз-өзін қызықтыра алады. Сол үшін бұл жерде ата-ана ретінде біз балам басқа нәрсеге қызықпай жатып, өзіміз соған ат салысымыз керек. Мен бағана үш бағанан көрген кезде таң қалдым. Мысалға не дейді? Уақыт тапқан кезде үлгерген кезде уақыт тауып, арасында сөйлесем деген адамдар ғой. Иә, арасында. Бұны мысалы бар ғой жаңағы алысқа кетеді, иә, Алтайға жаңағы мысалы мұнайшылар, басқалар, енді олар қай уақытта баласымен сөйлеседі? Уақыт тауып арасында сөйлесемін деген сөз, көп деген сөз ата-ана бала тәрбиесін бір хобби ретінде көріп отыр ғой. Ана уақыт болған кезде тенниске барам, уақыт болған кезде бір караокеге барам деген сияқты. Ол жауапкершілік. Екіншісі керек қол тимейді. Егер қол тимейтін болса, соншақ жұмыс басты болатын болса, баланы дүниеге неге алып келеді? Баланы дүниеге алып келдің ба, ата-ана ретінде оның жауапкершілігін сезіну керексің. Демек сол уақытқа қарай сұрақ көп адам қытығына тиеді негізі. Қытығына тию керек. Өйткені баланы жоспарлап алып келмейтін болса, қатарына алып келетін болса, бір өсімдік өсіріп жатқан сияқты баланы әкеле беретін болса, бірақ оған қарамайтын болса, ол бала потенциальный проблема. Қазір мынау педофилдер, зорлықшылар, қылмыскерлердің барлығы кезінде бала болған адамдар. Бірақ бұл жағдайға қалай жетті? Көбісінің ата-анасының дұрыс тәрбие бермегені, құндылық бермеу. Сосын қолын тигенде деген болмау керек уақыт бойы. Және бала бізді тәрбиелейді деген сөз, бұл да қауіпті жауап. Демек менің балаға берер бір құндылығым жоқ, бере алатын тәрбием жоқ, мен баланы өз бетіме жібергем, қайта бала мені тәрбиелеп жатыр деп осындай бір қауіп туындап отыр. Енді мынау қазақта бір жақсы сөз бар ғой, Серзат аға, өзіңіз қазір құптарсыз, қазақ баласын шақ ауыз сөзбен тәрбиелеген деп айтып жатамыз ғой. Ұят болады, жаман болады, обал болады деп. Енді қазақ ұлы халық дейміз, бабаларымыз айтып кетті дейміз. Бірақ сол бабалар айтып кеткен дүниені балалар неге жасай алмай жатыр? Осы үш құндылық. Бар ғой, негізі құндылықтарға ауысып жатыр. Мен енді бала кезімде есіме түседі де, біздің бала кезімізде бізді асық ойнаудан, ләңгі ойнаудан тиятын. Кәдімгі мұғалімдеріміз көшеден ұстап алса, бізді жазалайтын кәдімгідей. Сен ойнама асық деп. Қазір асық ойнайтын шығарылмаймыз ол. Асық ойнайды, ойнайтын дейсің, бала ойнамайды. Құндылық ауысып жатыр. Қазір енді оның орнына мына жаңа телефон келді. Бірақ енді бұл жерде қандай мәселе? Бізге жетпей тұрған телефонды балаларды біз ажырата алмаймыз. Ажырата алмайсыз. Себебі бәрі қазір соған көшкен заманда балаңызды көшеден қалдырып қоймайсыз ғой енді. Бірақ бұл жерде үлкен мәселе тұр. Осыны біз айтып жүрміз. Ол телефонның ішіндегі нәрсені түзеу керек. Әрине ата-ананың қасында тұрса да бала телефонды қарайды. Мазмұнын түзеу керек. Мазмұнды түзеу деген бұл бүкіл бір адам емес, бүкіл ұлт болып, бүкіл мемлекеттің халқы болып ойнайтын мәселе ол. Президенттен бастап анау жаңағы қарапайым жұмысшыға дейін барлығы ойнайтын мәселе. Бұны қалай жасаймыз? Сондықтан жаңағы бұл жерде біздің алдымызда осындай үлкен дүние тұр. Біз жаңағы ол жерден жаңа неге балалар жаман нәрсені көріп жатыр? Себебі жаман нәрсені көретіні оның оған бәсекелесетін жақсы дүние жоқ. Бала кішкентай кезінде ол жаңа сорғыш қағаз сияқты ғой. Ол негізінде жақсы нәрсеге құмар болады бала. Бірақ жақсы нәрсені таба алмағасын жаман нәрсеге өтіп кетеді. Сондықтан жаңағы біз қызықтыратын мысалы
алып мемлекеттер осын жасап отыр. Кеше бір телеарнадан көріп қалдым бір шетелдің, ақштың ба бір елдің мультфильм қазақшалапты біздің бір телеарнамыз енді. Сонда қарап отырмыз қандай ана кәдімгі қазақша аударған, қандай жақсы аударған және қызық көрдік соны. Сонан кейін қимылдары. Мысалы біздің өзіміздің қарапайым балаларға көрсететін мультфильмдеріміздің өзінің деңгейі төмен ғой енді. Не деп айтуға болады? Біздің балаларға жасап берген қазақша ойындарымыз, балалар ойнайтын ойын бар ғой, соның тілінің бәрі басқа тілде ғой. Соның бәрін біз жасай алмайтынбыз ғой. Соның ішінде жаңа обал болады, ұят болады деген сөзді қосып ойын жасау бола ма? Арасында оны қызықтырып отырып. Осы мәселеге біздің шамамыз жаңағы жетпей жатыр. Заманауи қадамдар жасау керек. Ол үшін не істеу керек? Мен осыны айтып жүрмін жаңа. Өткенде бір балалар туралы фильм керек болғанда айттым осыны. Бірінші бізге осыны зерттейтін институт керек. Балалар зерттейтін ғылыми институт керек. Иә. Оларға не керек қазір, не қажет? Мен қанша қазір айтсам да, ол баланы үйде өзім балама қазір. Ол заманынан қалмайды. Себебі көшеге шыққанда басқа әңгіме айтады. Үйге келді, мен баяғы ескі әңгімені айтып отырсам, ол мен бірден тыңдамайды, мен әкем халқы халқы болған. Бәлкім сол контентті баланың ыңғайына келтіру керек. Контентті, иә. Контентті баланың ыңғайына келтіру керек және сол контенттің ішінде жаңағы соның жолын тауып жатыр ғой. Үлкен мемлекеттер, мысалы сол ақш сияқты, Жапон сияқты, тіпті осы әлемде Ресейдің өзін тауып жатыр. Құндылықтың дәнін сеуіп отырсақ дейсіз. Иә, соның ішінде. Біздің кәдімгі өзіміздің бұрынғы ертегілеріміз бар ғой. Иә. Кеше мен сол қарап отырмын жаңа сол сумут фильмді жаңағы ақш түсірген сумут фильмнің ішінде біздің өзіміздің ертегіде кейіпкерлер жүретін болса жаңа біздің таусоғарымыз көлтауысарымыз бізде бәрін жасап кеткен ғой табаларымыз тек тұр соны тек қана соны жақсылап қазір заманауи анимациялық жасап оны гаджетке енгізуге мәселесінде соған біз екінші маңызды фактор бабалардың тәрбиесі құндылығы неге балалар алмай жатыр деп өйткені бабалар мен балалар арасындағы ортадағы нәсіл қазіргі ата аналар және олардың ата аналары сол жерде бізде былай айтқан кезде кәдімгі пробел бар. Қазір мысалы яғни байланыс үзіліп кетті дейсіз ғой. Қазіргі өзімізді қарайтын болсақ қазіргі ата аналар кім? 30-40 жасындағы ата аналар мысалы бұлар перестройка кезінде туылған 90-шы жылдардағы кризис кезінде өскен 2000-ші жылдар ерте есейіп кеткен адамдар. Яғни нағыз балалық шағында тоқырау болып ата анасы сол күн көрудің нан табудың қауымымен жүріп кеткен. Сол буын былай айтқан кезде отбасы құндылықтарын отбасы тәрбиесін ала алмай қалды. Ала алмаған нәрсені бере алмайды. Өзінде жоқ нәрсені қалдырды. Иә, соны біз қазір мойындауымыз керек. Және ата-ана ретінде бала тәрбиесіне байланысты, ұлттық құндылықтарға байланысты мен ағамызбен келісем, көптеп контент, материал, кітап шығарып, ата-ана ретінде ең бірінші оны өзіміз оқып, балаларға сол жағынан беру керек. Әйтпесе мына үш айтқан ұғымның барлығы бұрын әжелеріміз солай тәрбиелейтін. Ол кәдімгі адамға әсер етеді. Гаджет жоқ қой. Қазір ата-ана оны қолданбайды да. Қолданғанмен бәрі анаған қарайды. Себебі ғой. Оны қазір айтсаңыз да, қазір айтып көріңізші балаға барып. Ол заманда басқа ол жоқ қой. Мысалы мен өзім бала кезімде білемін, жаңағы бүкіл көп ақпарат жоқ қой. Қазір ақпарат деген өте көп та. Осы ретте мен ақпарат деп айтып қалдыңыз ғой. Құрметті көрермен, төменде WhatsApp нөмір және қалалық нөмір тұр. Хабарлассаңыздар болады. Осы ретте мен екі қызық хат келіпті бізге, оқып берейін. Сәлеметсіздер ме? Ертеңсің, таңертең дейді ғой. Сағат 6:30-да жұмысқа кетеміз. Кешкі сағат 19:30-да жұмыстан келеміз. Баламыз ертеңгісін садикке доставка алып кетеді дейді баламызды. Кешкісін әкеп тастайды садиктен. Оқитын балаларым сабаққа өз барады, өзі келеді. Бір күн жексенбі демаламыз, баланы тәрбиелейтін уақыт жоқ дейді. Бұл бір хат. Жоқ, ол негізі егер де ата-ана өзінің алдында мақсат тұратын болса, баланы тәрбиелейін дейтін. Біз бәріміз солай өмір сүрдік. Таңертең кетесің біз. Солай өмір сүрдік жатырсыз ғой енді қазіргі мысалы. Мен баларым есейген мына жігіттердей жігіттер ғой. Өмір ритмін айтамын да мысалы. Ол адамның өзіне байланысты. Мен өмір бойы солай жұмыс істедім. Тәрбиелегенім екі ұл, қорқатынмын. Күндіз олар не істеп жатыр, кіммен деген. Бұл жерде ең үлкен проблема, біз коммуникациясы бұзылған отбасылармыз, бір-бірімен сөйлеспейтін. Мен де кешке келіп тамақ істейтін, нан пісіретін, жаңа сіздердің айтқан 90-шы жылдары нанды да үйде жасайтынбыз. Бірінсің проректор болып істегенім сол кезде. Ал соның арасында мен балалармен байланысымды үзбегем. Себебі барлығын қатар алып жүрмін дейсіз ғой. Кешкі тамақ деген, кешкі ас деген әр отбасының ол заңдылығы болу керек. Әкесі де, шешесі де кешкі асты баламен бірге ішу керек. Және де бұл жерде сенім деген үлкен бір не ғой жоғалып тұрған психолог мырза рас қой. Сенім қай кезде болады? Ата-ана өзінің басынан өткенін ашық айтып, баламен бөліскен кезде. Бала дәл сондай өзінің де бүгінгі өмірінде бүгін басынан не өткенін айтады. Мен балалармен дос болғаным тек қана осы бір жеп жеңіл методика кешкі шай деген.
Мен сол аркылы бүгүн басымнан кандай жаксылык өттү, жамандык өттү, уялып калдым бир жерде. Кателестим, урус эстим бастыгымнан бәрин айтатмын. Менин балам да дәл солай өзүнүн басынан өткөнүн бәрин айтатын. Ата-ананын алдында бир максат болу керек. Айналасында ким жүр? Балалардын достору биздин үйдөн чай ичетин. Ол кажеттилик. Сонда мен ол баланын айналасындагы мен эресекпин кой, ким экенин билем. Ал энди тек кана телевизор менен өмүр сүргөн жок менин балдарым. Ягъни ыңгай келсе убакыт табылат дейсиз го бул жерде. Энди бул гаджеттен биз кайда кете алмайбыз го. Гаджеттин өзүн билим үшін қолдануға үйретуіміз керек. Біз баланың тәрбиесінде сыни көзқарасты қалыптастырмайтын болсақ, мынау жақсы, мынау жаман деп. Онда мың сан жақсы жан контентті жасап қойсаңыздар да, ол керекті жаманын тауып алады. Себебі интернеттің әлеміне біздің үйден кірмесе көршінің үйінен кіреді. Олай болатын болса, баланың тәрбиесіне ата-ана жауапты. Ата-ана жауапты. Енді біреулер Құдайдан бала тілейді дейді. Абай 10-шы қара сөзінде өздеріңіз білесіздер, оқыған боларсыздар, соны бір еске салайықшы. Көрермен де Абайдың қара сөздерін оқыған ба екен, оқымаған болса түйе отырсын санасына. Экранға берсеңіздер. Қош, Құдай тағала бала берді. Оны өзің жақсы асырай білесің бе? Білмейсің. Әуелі өз күнәңді өзің көтергеніңмен тұрмай, балаңның күнәсіне тағы да ортақ боласың. Әуелі балаңды өзің алдайсың. Әні оны берем, мені мұны берем деп. Басында балаңды алдағаныңа бір мәз боласың. Соңыра балаң алдамшы болса, кімнен көресің? Боқта деп біреуді боқтатып, кәпір қиянқы, осыған тимеңдерші деп оны мазаттандырып, әбден тентектікке үйретіп қойып, сабаққа бергенде, молданың ең арзанын іздеп, қаттанса болады деп, қу, сұм бол деп, бәленшенің баласы сені сыртыңнан сатып кетеді деп, тірі жанға сендірмей, жат мінез қылып, осыма берген тәлімің. Осы баладан қайыр күтесің бе? Наталья хан, енді сіз Абайды да жақсы таныған азамат ретінде білеміз. Оныншы қара сөз ғой. Құдай, біреулер Құдайдан бала тілейді, ол баланы не қылады дейді деп, бұл жерде ата-ананың жауапкершілігі төңірегінде. Иә, 19-шы ғасырда жазылатқан сөзі қаншалықты өзекті қазіргі кезде, солай емес пе? Бәрімізге менің ойымша қазіргі кездегі барлық ата-аналарға Абайдың 45 қара сөзін оқудың өзі өте құнды деп есептеймін. Жалпы қазіргі кезде кішкентай балаларға жыламасын деп беретініміз осы гаджет және ұялы телефон, солай емес пе? Ұялы телефонның өзінде барлығы бар, жаңа менің әріптесім айтты ғой. Дегенмен халықта осындай бір ой бар, осындай бір сөз бар. Баланды тәрбиелеме, өзіңді тәрбиеле. Өйткені сенің балаң ұяда не көрсе, ұшқанда соны іледі, солай емес пе? Яғни бала сенің мысалыңды одан кейін өз отбасыңа алып кетеді. Яғни өзінің балаларын да өзі сияқты тәрбиелеп атады. Өйткені басқа моделі жоқ, солай емес пе? Сондықтан әр қашанда уақыт тауып алуға болады. Біз бәріміз енді өз жұмысымызбен айналысатын адамбыз, қоғамдық жұмыспенен айналысатын адамбыз. Дегенмен балаларымызды мемлекет үшін емес, өзіміз үшін осы дүниеге алып келдік. Мемлекет жаңа отан отбасынан басталады деп қалдыңыз ба? Мынадай бір статистиканы ортаға тастайын. 23 жылдың соңында жарияланған бұл дерек. 90 мың отбасы құрылған екен 23 жылда, шаңырақ көтеріпті. Ажырасуға 12 мың жұп өтініш берген. 2022 жылы 9 мың. Қарасаңыздар, шаңырағы шайқалғандардың саны өсіп бара жатыр. Бұл да бір үлкен трагедия болып тұр. Бұған неге келе жатырмыз? Және де толық емес отбасында өмір сүріп жатқан балалардың ертеңгі күні өмірі қандай болады? Міне осы ортақ сұрақты ортақ. Баланың толыққанды дамуы үшін оған әрбір балаға әке және ана керек. Өйткені әке балаға сенімділік береді, ана балаға сүйіспеншілік, мейірім береді. Енді қалайша адамның бір аяғы кем болатын болса, ақсақ болатын болса, ол адамның жарыста алысқа бару бір талай. Баланың да әке мен ананың несін сүйіспеншілігін, уақытын, тәрбиесін толық алмаған кезде, оның кемшілігі міндетті түрде сезіледі. Бірақ осыны тұрмыс құрарда, үйленерде жас отбасылар ескерсе екен. Сондықтан үйленген кезде отбасы құрғанда тек қана сезіммен, өлем, күйем, сүйем, ғашық болып үйлендіңіз, ары қарай не болады? Баланы қалай дүниеге алып келеміз? Және әрбір баланы кездейсоқтықпен дүниеге әкелуіміз, кәдімгідей арасында 2 жас, 3 жас салып, демалып, қалпына келіп, балдар белгілі бір дәрежеге жеткізіп, жоспарлы түрде алып келеді. Жоспарлы түрде баланы алып келген кезде ғана біз әр балаға қажетті
көңіл де, уақыт та барлығы табылады. Осы ортада Насипа ханым ортамызда тұр ғой, миллиондаған аналармен жұмыс істейсіз. Енді отбасының шаңырақтың шайқалуы тек бір адамнан ғана болмайды ғой. Бір адамнан емес, бұл жерде негіз отбасының тәрбиесінде. Біз ұлттық құндылықтар туралы бүгін әңгіме айтып жатсақ, біз отбасылық құндылықтарды жойып тастадық қой. Ең негізгі құндылығымыз неке, некенің өзінің құндылығы екенін түсіну арқылы тұрмысқа шығу керек, үйлену керек. Ал біздің қыздарымыз негізі тұрмысқа шыққанда бір күн тойда әдемі болуды ғана ойлайды ғой деп өзім ойлаймын. Ары қарай тойдан кейінгі өмірді ойлана қоймайтын. Ал енді ата-ананың бұл жерде жауапкершілігі некенің негізі мәні неде екенін түсіндіру. Бүгінгі таңда қаралып жатқан мыңсан заң, оның ішінде зорлық-зомбылық заңы бар. Қараңыздар, некенің өзі ергісі мен әйелгісінің субординациясын анықтайтын нәрсе. Ергісі Алланың алдында мен жауапкершілік алып отырмын, біреудің қызын алып, бұны ана қылам, бұдан ұрпағымды өрбітем, дамимын, толыққанды осы адамға өмір бойы қараймын деген. Бастаушы үлкен рөлді алады. Ал әйелгісі мен басып осы үйге ана болып кірдім дегенді. Егер де сол субординация сақталатын болса, онда ажырасу болмайды. Ал біз бүгінгі таңда тәрбиелеп жатқан қыздарымызды, оның ішінде егер де жалғыз бала болатын болса, ол ешқашан біреудің үйіне бармайтын. Ол біреудің емес қой, өз үйі ғой. Қыз бала бір күні ғашық болып тұрмысқа шығады. Ол барған үйінде күйеуіне қарау керек пе? Бала туу керек пе? Балаға қарау керек пе? Оны тәрбиелеу керек пе? Тіптен ыдыс жуу керек пе? Соған дейін бүгінге дайындық жоқ болып тұрмысқа шығып жатқан жоқ па? Ал ұлдарымыз, ол отбасын алып жүретін жігерлі жігіт болып өсіп жатыр ма? Солай тәрбиеледік пе? Өте жақсы, жаңа әкенің үлгісін көрмей өскен ер жігіт жаңағы үлгіні қайдан көреді? Ал әкенің үлгісін, анасы мен әкесінің қарым-қатынасын көрмеген қыз бала ертең өз күйеуімен қарым-қатынасын қалай жасайды? Бұның бәрі отбасының өзінің үлгілік тәртібі, атадан келе жатқан субординация, қайнатаның, ененің, қайнының, басқаның рөлінің бәрі қазақ жазып кеткен. Яғни отбасы институтында әркім өз рөлін атқаратын болса, бұндай мәселемен бетпе-бет келмесе дейсіз ғой. Егер субординация сақталатын енді, болса, мынадай мәселе бар екен, қараңыздар. Осы тақырыпта енді көп жиындар өтеді, жасыратыны жоқ. Және де мынадай пікір айтылды. Цитата келтірейін. Үйленем деушілерге арнайы міндетті курс, онысы ерекше атап өту керек дейді. Міндетті курс болуға жек. Одан өтпесе неке болмауы керек дейді. Мұндай тәжірибе біраз елдерде бар. Мысалы, Сауд Арабиясында, Малайзияда, Италияда, Латвияда айта берсе, ондай тізімнің шегі жоқ дейді. Серзат мырза, сіз қалай ойлайсыз? Арнайы бір курстан өткізіп барып, курссыз-ақ біздің қазақ даласында ажырасу деген әңгіме болған жоқ бұрынғы заманда. Ол кейін пайда болған дүние. Бұл қайдан келді? Бұл бүгінгі мен айтатын болсақ, сіздер айтып отырған мемлекеттерден келді. Қазақтың қай баласы ажырасып еді? Абайдың заманын қараңыз, оның бер жағындағы Ахметтің заманын қараңыз. Бұл о заманда ол өте сирек болатын, талақ айту болған о заманда. Талақ айтудың өзі бірақ олар жаңағы өте жаңағы Алланың алдында сүйкімсіз. Қазіргі заманда. Деп, сөйтіп қабылдаған. Енді қазіргі заманда ол сол тәрбиеден ғой. Қазіргі заманда енді неше түрлі жаңағы еліміз халықаралық ұйымдар қол қойды. Сонымен бірге жаңағы бізге жаңағы адам бостандығы басқа дүние деген келді. Осының барлығы негізі пайдасына зиянды көп болып отқан сияқты маған. Жаңағы сұмдық қой, 90 мың адам, 90 мың отбасын 12 мың ажырасып кетуі деген масқара ғой. Сертификат беруге қатысты сіздер не ойлайсыздар? Мен толық қолдаймын. Осы ойды пікірді бірнеше жылдан бері өзім түрлі платформаларда айтып жатырмын. Жалпы бағдарлама барысында да айтан деген жоспарым болды. Біздің өзіміздің онлайн отбасы академиямыз бар. Біз өз еркімен үйленейін деп жатқан жұптарға отбасылық өмірге дайындық курстар ұсынамыз. Әрбір курста шамамен 24 видео сабақ бар. Сол 24 видео сабақ, тапсырмалар болады. Біткеннен кейін сертификат алады. Яғни біз сертификатты алған күйеу дайындаймыз. 5 жыл гарантиясы бар. Сертификатты алған әйел дайындаймыз. 5 жыл гарантиясы бар. Сертификатты алған ата-ана дайындаймыз. Оның гарантиясы ақылы курс болар, иә? Ақылы курс. Біз коммерциялық мекемеміз. Біз коммерциялық мекемеміз. Қоғамда осындай қажеттілік бар екенін көріп, сезініп, осыны біз ұсынып айтып, қазір біздің академияда қазірдің өзінде 1800-ден астам тіркелген студенттеріміз бар. Яғни осындай курстарды шаңырақ көтергендер бар ма? Алғыс келген. Өйткені біз не болды? Біз ана не дедік? Ажырасқан семьялар бар ма? Бар. Олардың өзі әке моделін көрмеген, ата-ана моделін көрмеген. Толық отбасы болғанның өзінде
әкешесімен бір-бірімен дұрыс қарым-қатынас құра алмайды отбасында өскен. Енді көрмеді деп, ары қарай сол көрмездікті, надандықты жалғастыру керек па? Немесе көрмесем де еш болғанда бір жерде оқиын, дамиын деген көрсететін адам бар ма деп іздену керек па? Сол ізденіп жатқан адамдар бар. Менің ойымша осы курстар ата-аналардың отбасының бере алмаған тәрбиесін сол пробелді өте жақсы толтырады деп ойлаймын. Осы ниеті бар адамға, ал ниеті жоқ адамдар үшін ше. Мен де бірнеше платформада бұны айттым. Бүгінгі таңда жаңа ЗАГСқа тұру үшін де онлайн жаңа несін өтінішін береді екен де, сөйтіп ЗАГСтың қағазын ала береді екен. Бірақ та әділет министрлігі бүгін бұл шешімді қабылдау керек сияқты. Сол ЗАГСтың жанынан бір бөлме ашылу керек, консультация деген. Міндетті түрде өтетін жаңа курстың өткізетін жерде. Біздің аналар кеңесінде кілең тәжірибелі аналарымыз ғой бәріміз. Жоғарғы білімді, кеше жұмыс істеген, өмірлік тәжірибеден өткен. Яғни ол бөлмеде не істелу керек дейсіз? Тегін консультация беруге дайынбыз. Қызға да, ұлға да, бүгін ене болуға дайын емес анаға да, қайнатаға да. Енді осы ретте құрметті спикерлер, мемлекеттік түрде жүйелі түрде шешілу керек. Мынадай бір мәселе бар. Біз бүгін бала тәрбиелесі туралы айтып жатырмыз. Баламен былай айналысу керек, бүйту керек, сөйту керек деп. Біз бүгін арнайы балалардың пікірін жазып көрейікші деп шешім қабылдадық. Балалар нені қалайды екен деп ше? Соны экранға беріңіздерші. Өзімнің болашағым жайында, болашақта қандай оқу орындарында оқитыным жайында, армандарымды да айтып, сондай қызықты мәселелер қозғалады. Қозғалады, иә? Иә. Қалай айналысасың сосын? Жарыс туралы сөйтіп болып, пасқа жеткілікті ма? Үлкен жердің өмір туралы, қалай өмір сүру керек, сол туралы сөйлескен дейді. Қандай ата-анаңнан қандай сөз күтесің? Қолдау. Мен саған сенемін дегенше. Сен үйде қандай тақырыпта сөйлесесің мамаларыңмен? Біз үйде сөйлеспейміз. Ол кешке дейін келеді. Сосын мен оны кірмеймін. Соңғы бала жылап қалды. Неге жылап қалды деп артынан қыз бала сұрасақ, анамды көру мүмкін емес дейді. Кешкісін жұмыстан кеш келеді, одан кейін ұйықтаймыз. Сонымен бір-бірімізбен араласпай бір үйде, бірақ бөлек әлемде өмір сүріп жатырмыз дейді. Бұл қаншалықты ауыр? Қазіргі қазақ отбасының қасіреті осы. Бала жылап тұрып айтып жатыр. Ата-ана маған көңіл бөлмей жатыр деп. Ата-ана менімен сөйлеспей жатыр деп. Бұған сәйкес біз енді жұмыс қай ата-анаға тиіп қалсаңыз, жұмыс күн көріс дейді. Енді еліміздің жағдайын ескере отырып, бұнда жоққа шығармаймыз. Әрине. Мүмкін енді арамызда депутат ханымдар бар, мысалға, мүмкін заң жүзінде 6-дан кейін жұмыста отыруға тыйым салу керек. Өте дұрыс пікір. Сағат 6 болды ма, компьютер, ноутбук, интернет өшіп қалатын, кім анау пикалкалармен 6-ға дейін, мысалы 6-да жұмыс бітті, 6-15, 6-30-да шықпағандығы штраф салыну керек шығар. Бізде мемлекеттік қызметтерде... Не айтар едіңіз, Наталья? Онда мемлекеттік қызметтерде мынандай. Бастық үйге кетпегенше сен үйге кете алмайсың. Жұмысың бар ма, жоқ па, әр моментте бір нәрсе сұрап қалуы мүмкін. Сіз кәдімгідей бір Қазақстан азаматы ретінде менің жұмыс шартым бойынша сағат 6-да уақытым бітті, мен кеттім деп кете алмайсыз. Қалған жұмысты үйге алып кетесіз ғой. Кетсеңіз екі күннен кейін жұмысты қаласыз, болды. Заңымен, бірақ сол заңды іске асыратын адамдары, адам құқықтары бұзып жататын. Сержантымыз не айтасыз? Жоқ, Европаның елдерінде бар ғой, мысалы үшін мен барып көрдік қой көзімізбен. Олар 6 болды ма, тұрып кетеді. Олар қалай солар жұмыссыз қалмайды, таңғаламын да. Бізде неге ондай емес? Яғни бізде жүйе жоқ деген сөз. Дұрыс айтып отырсыз. Жоқ, құрметті әріптестер, жалпы мемлекеттік қызметте солай бар ғой. Ал біз білім беру, жалпы білім беру саласында 5 күндік оқуын енгіздік. Сол үшін ғой. Балалар өз ата-анасымен көбірек болсын деп. Енді мұғалімдерді енгіздік, алда енді тұтас қоғам болып соған өссек өте тамаша болар еді. Құрметті спикерлер, енді баланың қол бос болғаны емес, ата-ана қол бос болғаны. Бізге енді берілген уақыт аяқталып, алдағы уақытта осы тақырыпты тағы бір көтеруіміз керек деп мен өз басым есептеймін. Отбасы құндылығы деген ұғымның ар жағында қарапайым ғана бір шаңырақ астындағы адамдардың бір-біріне көңіл бөлуі, уақыт табуы, қолдай білуі жатқан сияқты. Отан отбасынан басталады дейміз ғой. Ал ақиқат бұл мәселелерді ашық талқылаудан туады десек қателеспейміз. Амалдықтар жүрсінші. Thank you.